менің сұрағым қаржы министрлігіне, Берік Шолпанқұлына. Берік Шолпанқұлы, 38,8 миллиард теңге жаңағы асыл тұқымды малды субсидиялауға беретін қаражатты екі жыл бойы беріп, енді үшінші жылға келген кезде сіздерде неге күмән туындап отыр? Осы уақытқа дейін жаңағы одан оның болжамын, оның индикаторларын, одан қандай пайда, одан қандай зиян келетінін осы уақытқа дейін сіздер неге комиссия құрып осы қаражатты берер алдында? Неге соның барлығын ойластырмадыңыздар, ойлап пішпедіңіздер? Енді мысалы өзіңізде ауылдық жердің баласысыздар. Ауылда бір мешітпенен, бір мектептен басқа көп ауылдық жерлерде, кейбір жерлерде клуб бар, тағы да медпункт бар. Басқа енді халықтың қарап отырғаны осы мал менен жаңағы егін өсіру. Енді тағы да біз осы ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің тағы да бір күмәнін туғыздыртып, санын соқтыртайық деп отырмыз. Барлығының қарап отырғаны осы мал шаруашылығы. Енді өткен кездердегі солақай саясаттың арқасында әлгі асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деп, міне қаншама қазақтың малы қырылды. Енді тағы да міне екі жылдан кейін бұл жап жақсы бағдарлама, енді осы жап жақсы қолдау, ол енді тағы да құрдымға кетейін деп отырған сияқты. Жаңында неше түрлі болжамдар, әртүрлі комиссия, оның сараптамасы, оның индикаторлары енді болашақта ол дұрыс бағдарлама емес екен, одан ешқандай пайда жоқ екен, одан тек қана зиян келеді екен деген сияқты мәселеге тірелейік деп отырған сияқтымыз. Сондықтан да мен енді мына ауыл шаруашылығының да сондай бескребетный болып отырғанына қаржы министрлігін оны қолдамады дегенде енді менің маған ол күмән туғызып отыр мысалы. Енді үкіметтің тарапынан осындай асыл тұқымды малдардың аналығын кеше ғана біздің әріптесіміз Бектай Әлиев осы жерде сауал жасады депутаттық үкіметке. Оған енді бір тежеу қою керек онда үкіметтің тарапынан ондай малдарды, аналық малдарды шетелдерге, жақын шетелдерге, Өзбекстанға, Ауғанстанға, басқа мемлекеттерге сатпау үшін. Енді міне өзіміз байқап отырмыз, тағы да еттің бағасы, тағы да нанның бағасы қымбаттайын деп отырғанда, мына субсидияны бермегеннен кейін ол тағы да шарықтауы мүмкін мысалы. Осыған сіздер қандай жауап бересіздер? Мысалы қазақта айтады, малдының беті жарық, малсыздың беті қушарық дейді. Сонда біз енді қазақты тағы да бетін қушарық қылып, енді тағы да екі қолын создыртып қоямыз ба? Қандай олар осының арқасында жалақы тауып отыр? Осының арқасында бала шағасын асырап отыр мысалы? Халқымыздың көптеген санды 43-тен астам проценті ауылдық жерлерде тұрады. Сондықтан да біз енді белдің бетіне қалай қараймыз осыдан кейін? Ол бағдарлама тағы да болмай қалды, ол осындай мәселе туындап отыр деп айтамыз ба? Алдын ала мен айтқам, 2004 жылдан бастап жергілікті атқарушы органдарға жалпы сипат трансферттің көлемі осы субсидия кірді. Анықтама біз жүргіздік, сол анықтама бойынша қазіргі 77 миллиард теңге субсидия әрқайсы облыстар бөлу керек. Бірақ та бүгінгі таңда 67 миллиард 436 миллиард бөлінді. Үш облыс ештеңке бөлмеді. Жалпы сипаттан трансферті алып, бірақ та осы субсидияға асыл тұқымды мал шаруашылығын дамыту үшін бөлінбеген. Электрондық жүйесін, ауыл шаруашылығы министрлігін қарасақ, 40 миллиард 673 миллиард теңге тек қана бөлінді. Сонымен біз қаржы министрі сол сұрақты ауыл шаруашылығы министрлігіне, жергілікті бюджет атқарушы органдарға қойып жатырмыз. Біздің берілген қаражаттар қайда, неге бөлмей жатсыңдар? Сол арқылы дұрыс айтып жатсыз, біз комиссия қазір құрамыз. Сол комиссияның арқасында әрқайсы жергілікті бюджет тексереміз, қайда қандай субсидия неге жіберілді. Сол нәтижелер туралы біз сізге ақпарат береміз қосымша.